Батырлык умутылмайды, улукталады. Казбек би атындагы аудан әкимдиги 97 жастагы согыс ардагерин жеңис күнү менен куттуктады. Кореяга мерекени барынша сезиндирүү максатында аскери оркестр арнайы келип, ардагердин үйүнүн алдында шагын концерт өткүздү. Соғыс Мария Шинкевичтің отбасына екі еселенген ауыртпалық салды. Алдымен оның екі үлкен ағасы майданға шақырылды. Ал 16 жастағы жасөспірім еңбекке жарамсыз ата-анасы мен екі кішкентай қарындасын бағу тиіс болды. Ағаларының бірі қайтыс болғаннан кейін шақыру қағазы Мария Ефимовнаға да келді. Ол Мәскеу маңындағы Вешенки ауылындағы орталық әйелдер снайпер мектебінде 110 сағаттық әскери дайындықтан өтті. Курс аяқталғаннан кейін оны бірден майданға жіберді. Ардагер бүгінгі күнге дейін өз өміріндегі көптеген оқиғаларды дәл кешегідей еске алады. Мен оқтар мен артиллериялық снарядтардың жарылыстарына бірден үйренбедім. Маған өз ойларымды психологиялық тұрғыдан қайта құруға тура келді. Бірақ мен мықты қыз едім және соғыс даласында шейіт болған ағам үшін кек алғым келді, деп еске алады Мария Шинкевич. Конечно, мы были боевые. Әрине, біз жауынгер қыздар болдық. Немістер бізге қандай да қулықтар мен қатыгездіктер жасап бақты. Неміс мергендерінен жолды тазарту үшін біздің сарбаздарымыз тыныш өту үшін біз таңғы 5-те астыртын қимылдарға кірісетін едік. Бұл өте қорқынышты болатын. Себебі мұндай соғыс тәсілінен кейін кімнің тірі оралатыны әркез беймәлім болатын. Таңғы сағат 10-да ардагердің үйіне Қазбек би атындағы аудан әкімдігінің өкілдері әскери оркестрдің шағын концерттік бағдарламасымен жиналды. Тілеубек Камалиев өскелең ұрпақты жоғары патриоттық құндылықтарға тәрбиелеу біздің міндетіміз екенін атап өтті. Мария Ефимовнаны осындай айтулы мерекемен құттықтау үшін көршілер де жиналды. Бұл кісілер міне Сұрапыл соғыста жеңіске жетіп келгендер. Ал енді соғыста майданда шайт болған адамдарға біз тағзым етеміз. Бұл кісілердің өмірлері біз үшін үлкен мектеп. Бұл кісілер соғыстан кейін өз қолдарымен осы міне Қарағандыны гүлдендіруге, осы Қарағандының қазіргі жағдайына жетуіне еңбек еткен адамдар. Сондықтан бұл кісілерге біз денсаулық тілейміз, отбасының амандығын тілейміз, балаларының немерелерінің қызығын көре берсін, ортамызда осылай жүре берсін. Оркестрдің құттықтау нөмірі аяқталғаннан кейін барлық қатысушылар бір-біріне ыстық құшақ жайысып, жылы лебіздерін білдірді. Әкімдік өкілдері ұзақ ғұмыр тілеп, ардагерге 100 жылдық мерейтойын бүкіл көшемен жиналып атап өтетініне уәде берді. Ақнұр Мырзатаева, Айша Өсенбекова, Мержан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-арна.